Қаңтар айында қалада жас өркен ықшам ауданындағы 18 қабатты баспана қолданысқа тапсырылады. 108 пәтер бақытты отбасы және шаңырақ пилоттық жобалар аясында үлестіріледі. Өтініштер үй кезегінде тұрған отбасы банк салымшыларынан қабылданады. Бұл жайлы толығырақ келесі бейне материалда. Жасөркен ықшам ауданындағы мына 18 қабатты үйдің құрылысы 2018 жылы басталған болатын. Бүгінде шаруаның 90%-дан астамы тындырылған. Мамандардың сөзінше баспанаға қазір инженерлік желілер тартылып жатыр. Шаруа толыққанды аяқталған соң 108 пәтерлі баспана халық игілігіне тапсырылады. На сегодняшний день между акиматом города Петропавловска и отбасы банк. Бүгінде пәтерлерді үлестіру механизмі жөнінде қалалық әкімдікпен отбасы банк арасында келісім шарт жасалды. Тұрғындары баспаналарға шаңырақ және бақытты отбасы бағдарламалар аясында қол жеткізе алады. Ондағы бір шаршы метр 160 мың теңгеден бағалануда. Сонымен жоба арқылы пәтерге 1986 мен 2020 жылдардың аралығында кезекке тұрған солтүстік қазақстандықтар қол жеткізе алады. Яғни бұл ретте азаматтардың баспана алуға өтініш берген уақыты ескеріледі. Очередником местного исполнительного органа. Өтініштер үй кезегінде тұрған банк салымшыларынан қабылданады. Қатысушылар баспана құнының 10% жинаған жағдайда ипотека рәсімдеуге болады. Айта кетейік, қатысуға өтінім беру баспана.кз сайтында жүзеге асырылады. Өтінім берудің күні мен уақыты берілген балл санына және үміткерлердің рейтингісіне әсер етпейді. Сондай ақ жаңа баспана алуға үмітті жандар ипотеканы төлей алатынын дәлелдеу үшін жарты жылдық табысын растауға қажет. Отбасының бір мүшесінің ай сайынғы кіріс мөлшері 126 917 теңгеден аспауы тиіс. Жалпы биыл шаңырақ пилоттық жобасы аясында кезекте тұрған азаматтардан 7 миллиард теңгеден астам соммаға 663 несиелік өтінім қабылданған. Осы орайда айта кетейік, үстіміздегі жыл отбасы банктің жергілікті филиалы 12 миллиард теңге көлемінде 1731 несие рәсімдеген екен. Дана Сәлімқызы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.